Бүгінгі күнге дейін Павлодар облысына шетелден және еліміздің оңтүстік өңірінен 101 отбасы көшіп келген. Оларға баспана беріліп, жұмысқа орналастырылып жатыр. Сондай аз уақытта кәсібін ашып жатқандар да бар. Қоныс аударушылардың көбі қай ауданға жайғасты? Эксперт айдарында Аяулым Рахымжанова анықтап көрді. Біздің аймаққа жұмыс күші артық Түркістан, Шымкент, Алматы, Қарағанды, Қостанай, Жамбыл өңірлерінен адамдар қоныс аударуда. Көшіп келген отбасылардың жас шамасы бұл 30-дан 45-50-ге дейінгі азаматтар мен азаматшалар. Яғни олар көбінде жас отбасы болып келеді, солардың және де көп балалы отбасы болып келеді. Еліміздің оңтүстік өңірлерінде облысқа қажет мамандарды қабылдау мақсатында түсіндіру жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Көшіп келген отбасылардың басым көпшілігі 80%-дан астамы бұл ауылдық жерлерге көшіп келіп жатыр. Себебі бізде Павлодар облысында жалпы барлық жерлерінде білім саласының, денсаулық сақтау саласының және де ауыл шаруашылығына қажетті мамандық иелері өте көп қажет. Сол қажеттілікті орын толтыру үшін біз оңтүстік өңірлерден осы мамандық иелерін іздеп, сол кісілерді шақыртып, осы жаққа қоныс аударуға көмектесіп жатырмыз. Жыл басынан бері Павлодар облысына 909 адам қоныс аударды, яғни 101 отбасы. Былтыр бұл көрсеткіш едәуір жоғары болған. Ал енді ең көп отбасылардың орналасқан жері бұл Шарбақты ауданын белгілеп өтуге болады. Павлодар ауданын, Май ауданын, Ертіс ауданын және де Тереңкөл аудандарын. Ал енді қалаларға келетін болсақ, ең көп орналасқан адамдардың және отбасылардың саны бұл Павлодар қаласына әрине 29 отбасы келіп, 142 адам орналасты Ақсу қаласына, 11 отбасы 53 адам келіп орналасты, және де Екібастұз қаласына биылғы жылы 81 адам көшіп келіп орындарына жайғасты. Сондай ақ облыс орталығындағы жоғары оқу орындарының бірінде бүгінгі күнге дейін серпін бағдарламасы арқылы 300-ден астам студент оңтүстіктен келіп білім алуда. Павлодар облысында 3 жыл бойы білім алдым, жатақхана берілді, осында тұрып жатырмыз. Қазір енді екінші курсты оқимын. Осы Павлодар облысында жұмыс жасағым келеді. Өткен жылы бағдарлама арқылы 44 студент Павлодар облысында жұмысқа орналастырылды. Биыл бұл көрсеткіш тым аз. Колледжді тәмамдаған бір студент пен 4 жоғары білімді маман қызметке тұрды. Аяулым Рахымжанова, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.